Бәрі, машинаның бәрін алдық, шығарып жатыр, құдай қаласа. Міне Соната, міне тағы Саян ағамыздың Соната. Сәке, Ютубқа бір шықсаңызшы. Мынау, Сәке, қалай, өзіңіз машина заказ бердіңіз ғой? Сенімді қандай? Сенімділік 100%, бәрі ойдағыдай, керемет, көңіліміз тоқ, Құдай қаласа. Сізде, иә, сізден бір Ютубтан көріп, мені таныстыңыз ғой, мен уже бауыр болып кеттік. Иә, Ютубтан звондап, бауыр болып, міне, заказ беріп жатырмыз. Иә, міне, рахмет, Сәке. Міне, Сәкенің машинасы, ақ Соната, иә, Шымкентке. И мынау қара Соната, мынау бізді Руслан Атырауға, мынау Ақтөбеге, Тұран көкенікі, Тұран ағамыздікі. Иә, ар жақта К5 Жәнібектікі, қара Соната, серый, мынау серый тұрған не, Қарағандыға. И Астананікі де бар осы жерде. Міне, жігіттер, сенімге артатындай істеп жатыр. Мен бәрін, бұның бәрін сіздер үшін емес, шын айтайын, мен өзім үшін істеп жатырмын. Мен машина әкеліп берсем, услуга, мен ақша істеймін. Сіздер машина алып аласыздар, машинаны алып сатасыздар деген сияқты нәрсе ғой. Сосын ендігі қызық мәселелер: Тойота 70. Тойота 70-ке мен, корейцтерге спрос аз болып жатса, 70-ті қойсам, 70-ке бәрі жабылып кетіп жатыр. Сөйтіп, енді маған да интерес болып жатыр 70-ті табу, арзан бағаға әкеліп беру. Енді айтып жатырмын, кеше көрсетіп жатырмын рекламада, өзім нелерімді, статустарыма қойып. Полностью осы Қазақстанға келгенше 12 миллион, 12 миллион 500-ге келеді примерно, 2018-19-дар, иә, таза япошкалар. Заказ берсеңіздер болады. Лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер мына видеоны, обязательно жан жақтарыңызға таратыңыздар. Сізге көмектеспесе де, басқа кісіге көмектеседі. Басқа кісілер де Тойота алады 70-ті, сіз алмаған 70-ті. Жақсы, келесі кездескенше. Ассалаумағалейкум, жамағат! Мына Сайлау деген ағамыз Корея қаласынан Hyundai Сонатаның фарын беріп жіберді ғой. Соны қарсы алуға мына вокзалға келіп тұрық. Западно-Казахстанская область, город Ақсай. Қазір енді пойыз келеді, соны, посылканы алып, ашып көрсем. Құрметті Сайлау аға, көп көп рахмет сізге. Міне, аманатыңызды алдым, Алла разы болсын. Сізге сенуге болады. Мен дым да ойланған жоқпын, сізге просто лақтырып жүрдім да. Алдамайтыныңызды білдім да сіздің деген. Өзіме ұнап жатыр. Неге десең, заказ берген себебім, өзімнің фарым слабый, түсірмейді да дұрыс деген. Сондықтан да мына бэушный варианты, бірақ как новый выглядит, бірақ штатный да уже деген, оригинал да. Фу, түсірген кезде же әдемі түсіреді по любому деген. Жарығы деген мықты болады деп ойлаймын мен деген. 2012 жылғы машинаға, Hyundai Sonata. Алла разы болсын, көп көп рахмет сізге, Сайлау аға. Ақсай қаласынан, Западно-Казахстанская область, город Ақсай. Көп көп рахмет. Заказ беріңіздер, Сайлау ағаға сенуге болады. Рахмет.